Бейбақ 3 бөлім. Жалғасы басы алдыңғы бөлімдерде. Достар, бұл бөлімде балбала өзінің кенже ұлы Алмастың ауылына жол тартады. Сол ауылда кезіде өзінде бақытты өмір сүріп еді. Ел оны кешіреме, ұлы кешіреме, соны білетін боласыздар. Және оның өмірі немен аяқталады. Әңгіме осымен тәмам болады. Мақаш уәдесінде тұрып, бұлар алға басқа жеткенде, мал қоралар шақ туған. Ауыл өсті азан-қазан екен. Қой маңырап, желіні жер сызған сиыр мөңіреп, тірлік қазаны бұрқ-сарқ қайнап жатыр. Жоғын іздеп, зыр жүгіріскен балалардың айқайы да құлақ тұндырады. Шелектерін даңғырлатқан келіншектер көп өтпей-ақ бір-бір сиырдың бауырына жабыса қалады. Гүлдан да сиыр сауға шыққан екен. Машинадан түсіп үйіне беттеген жолаушыларды көргенде, таңданғаннан шелегін қолынан түсіріп алып, бақ жиып тұрып қалды. Балбала құшақтағанда ғана өз-өзіне келгендей, мөлтілдеп жылады дейсің. Дауыс қоймағанмен, апай, қайран, апатайым-ай, деп тұншыға сыбырлады. Бұған балбала шыдап тұрсын ба, аңырата жөнелді. Маңдайға біткен жұлдызым, қараған көздер қарығар. Қамыққан ана құндызым, өзіңді ойлап зарығар. Ах, көгінде ерте солдырып, адасқанға таң атамай, өзімді сені тоңдырып, алдым ғой бүгін ботамай. Ах, жаныңа салған мұң батпан, тағдырдың мынау қаталынай, қуаныш емес мұң қатқан, келді анаң саған, ботамай. Ах, бұл кезде тосын көрініске көршілерде елеңдесе қалған. Осыны байқап, Мақаш ана екеуін айыруға әрекет жасады. Бұлар не, қойыңыздар, деді бұл үлкендерден көріп жүрген әдетпен байсалды сөйлеп. Ел аман, жұрт тынышта жамандыққа бастамаңыздар. Кәне, жүріңіздер, үйге кірелік. Қауышқан құшақтарды әзер ажыратты. Сүйрегендей қылып екеуін ішке енгізді. Құрақ көрпе үстіне жайғасқан соң да балбала солығын баса алмады. Айтпағы да көп еді. 10 күн, 10 түн зарласа да таусылмайтын. Қас қағымда қайсы бірін тауыссын. Енді солар ішін тырмалайды. Үй іші қонақ күту кәдесін жасап жатыр. Күйеу баласына Мақаш көмектесіп жүр. Олар бір секті алға тартып та үлгерді. Бата күткен жайлары бар. Береке басы болсын. Бата күткен мына шаңырақтан құт кетпесін. Аллаху акбар, деді балбала күбірлей бетін сипап. Сөйткенше маңдайды даңғаза қылып немерелер де жетті. Гүлданның аузынан түскендей тұлмышағы желбіреген қара торы қыз жатырқамастан тізесіне шығып алды. Ал кішкене қара домалақ ұл әуелгілде осқырынып теріс айналғанмен апасының жайлы орынға қонғанын көргенде шыдай алмай мұрнын тартқылады. Келе ғой айналайын, келе ғой, деді балбала емірене. Қара домалақ ерке екен, шақыру құлағына тиісімен жүгіріп келіп, үлкенін бүре құлады. Анауды тұрмысып кететін емес. Сосынақ тізеге талас басталды да кетті. Әже менікі, дейді үлкені. Менікі, дейді кішісі. Мұны көргенде балбала кәдімгідей масаттанып қалды. Торығып бітіп еді, сөйтсе, бұл да біреулерге керек екен. Алдап сулап ұл мен қызды татуластырды. Бірін оң, екіншісін сол жақ тізесіне отырғызып, қалтасынан конфетін шығарды. Немерелері мәз, қағазын тістерімен жыртып ашып, ауыздарына бір-екеуін тоғытып та үлгеріпті. Тәттақ, деді қыз. Аха, тәтті, дейді ол. Ас ішіліп еркектерге төсек салынып, түннің бір уақытында оңаша қалған қыз бен шешесі сөзді неден бастырларын білмегендей, үн-түнсіз ұзақ отырысты. Көкейге кептелген ағын қақпа ашылса, лақ етердей. Бірақ сол қақпаны ашудың өзі көш. Тәуекелге алғаш барған Гүлдан болды. Жағдайыңыз қалай? Bir қалыпты айналайын. Райхан жайлы ма? Ене келінен, келін енеден беземе. Жүріп жатырмыз. Біреуден ілгері, біреуден кейін дегендей. Ізбасар да көптен атызын салған жоқ. Жұмыстағы адамның қолы қалт етер күні бар ма? Ол да бір қамыт киген өгіз ғой. Оның үстіне шөп шабуда жақында аяқтады. Біз де хабарласа алмай. Міне, бұларың дұрыс емес. Жандарың бөлек болғанмен қандарың бір. Аралас құралас жүрудің жөні бөлек. Қара домалақтарда бір-бірін жатсырап кетпесін. Бармайық демейміз, жиналып теріліп жүргенімізде күйеу балаңыздың ұрынып қалғаны. Иә, қиын ақ. Балбала әңгіме үстінде қызын барлап бақты. Шаңырақ тұтқасын ұстаған соң ба,
Гүлдан байсал тартыпты. Бұрынғы ұшқалақтың ізі де жоқ. Қимылы да, сөзі де салмақты. Сары қарын ауыл әйелі болғанда қойған. Шыдай алмады. Алмаспен қатысып тұрсыңдар ма? Деді жасқаншақтай. Алмаспен бе? Әрине қатысамыз. Әлгінде де балалар сол үйден келді. Жағдайы қалай өзінің? Бір қалыпты. Келін орнықты ма? Сәулені айтамысыз? Ол деген Алмастың басына қонған бақ қой. Келініңіз бір үйдің емес, бір елдің ырысына біткен бала. Ойпырай, Шын айтамын, тіпті ауылдағы кексе әйелдердің өзі Сәуленің алдында орынсыз тәжікелесе алмайды. Жоқ, келініңіз оларды тыймайды. Оның ондай оғаш қылығы жоқ. Тек бәрі сыйлайды. Қара шаңырақта отырған үмітіміз деп құрметтейді. Балбала төмен қарады. Қара шаңырақта отырған үмітіміз. Бір кезде өзін осылай атаушы еді. Алдынан шықпайтын, сыйлайтын. Бірақ та бұл көпті түсінбеді. Бастықтың әйелі болған соң жасқанат деп ұқты. Кеудесін көтерді. Қайдан білсін, халықтың асқанға тоспа бола алатынын. Көзіне жас үйірілді. Оны қызына көрсетпей сүртіп тастады. Алмастың өзі не істейді? Ұста? Таңданатын несі бар? Жұрт мақтап жүр. Басшылар да ауыздарынан тастамайды. Жақында Болгарияға туристік сапарға жолдама да берген. Мына хабарға шошынған балбала қызының қолынан ұстай алды. Сонда ол ауылда жоқ па? 10 шақты күнде оралады. Әттеген-ай, ал Сәулеше, үйінде. Ертең кіріп шықсам. Қызы жайлап қолын босатты да, стол үстінде жатқан нан қиқымын әрі сырды. Апай, ол мүмкін емес қой. Неге мүмкін емес? Мен Алмастың анасымын. Сіз ол ұлды білмейсіз. Алмас та үйде қорғасында бірдей. Айтса қатып қалады. Сонда ол не айтып еді? Сізді өмір бойы көрмеуге, шешем деп айтпауға уәде еткен. Балбаланың жүрегі бұлқынып қалды. Ол жай барақат отырған қызына шүйлікті. Сонда сен не бітірдің? Мен оған не айта аламын? Сен. Балбала тілін тістей қойды. Шын мәнінде жазық Гүлданнан емес қой. Бұл байғұс күнге қарсы келердей. Отырысы мынау, сөзі анау. Бірте сабасына түсті. Сұрланған жүзіне де қан тарады. Ұйқы-тұйқы заман-ай. Сезімін тыйып, сайтан ойларға тізгін бермесе, өзі де осы күнде отырмас па, ел анасы атанып. Ұшып аспанға шықты, үрпиіп жерге түсті. Ақырында солбырайып жеке қалды. Өлдім десе, аузына біреу су тамзар мекен. Жоқ, қайта басынан теуіп өте шығар. Ой, жалған-ай. Жалған емей немене? Байқап отырса, ізбасар да, Гүлдан да өзіне мүлдем жат. Тек іштен шыққан соң ғана амалсыздан елігеді, сыйлаған болады. Шынтуайтқа келгенде құтылуға асық. Бәтшіғар жан кімге дәру? Балбала жан күйзелсін білдіре терең тыныстады. Гүлдан, жасырмашы, Кенжетайдың үйлену тойы қашан өтпек? Сенбіде. Келін түсіп қойды ма? Ертең тосып алмақшы, ол Астанада оқиды екен. Құтты болсын айтсақ. Кім, біз бе? Гүлданның көзі шыға бақырайды. Мен айтсам, аспан қағайрылмас. Ой, сіз. Жәжә, несіне едіреңдейсің? Мен не, қумадан туыппын ба? Қызы екеуі ортақ тіл табыспаған соң ұйқыға жатқан. Балбала көпке шейін көз іліктіре алмады. Сосын Қалижан тастап кеткеннен бергі серігі ұйықтататын дәрінің бірін аузына салды. Әлден уақытта екіншісінде жұтты. Ертеңінде сағат 10-нан аса оянды. Жай жатқандықтан ба, денесі құрысып, тырысып, бейжай болып тұрған еді, қаймақ қатқан қою шайдан соң жадырап сала берді. Енді бол аялдамады. Қатшаның үйіне қарай беттеді. Нені болмасын көріп алмақ. Іштеріне тартса жақсы, ал кері тепсе, қыңсылаған иттей кете бермек. Аула адамдарға толы екен. Еркектер бір бұрышқа жиналып, әңгіме дүкен құрса, әйелдер қазан ошақ жағын айналдырып жүр. Тымық ауаға көтерілген көк түтін көлең етеді. Шарбақ есігінен аттанғанда абыр-сабыр сап басылды. Жұрт сайтан көргендей үрпейісе қалды. Таңданғандар да, шамырқағандар да баршылық. Осыны байқаған балбаланың тізесі дірілдеді. Бірақ ол өзін өзі тез бекітті. Сосын еңсесін көтеріңкіреп үйге өтті. Дәл төрге жеткенде бірақ тоқтады.
Қуаныштарыңыз қайырлы болсын, деді көзімен отырғандарды жағалап. Көбісі таныс, көбісі бейтаныс. Айтқаныңыз келсін, жоғары шығыңыз. Жас келіншек қолтығынан демеп жол көрсетпек болған еді, балбала қолын тартып ала қойды. Отырғандарда үн жоқ. Әсіресе дәл орта шенге жайғасқан кимешекті кемпір сазарып қалған. Басқалары оған жаутаң қарайды. Кимешекті кемпір әлден уақытта ғана тілге келді. Балбаламысың? Ия, қайдан жүрсің? Елді, жерді көрейін деп шыққан бетім. Сенде ел, жер қалып беді? Сіз ел, мынау жер емес бе? Мен ел болсам, ел шығармын. Табан астыңдағын жер болса, жер шығар. Бірақ олар өзгенің еншісінде екен, ұмытпа. Алланың еншісіне дауым жоқ. Тәйт, күнәһар, Тәңірге тіл тигізбе. Ешкімге тіл тигізбек емеспін, апа. Әлдекім биік орындық ұсынған, соған жайғасты. Көзін кемпірден айырмады. Сөзді тағы да кимешекті кемпір бастады. Балбала, іргеміз сөгілмеген ел едік, сойыл болып қабырғамызды қақыраттың. Басымыз ашылмаған жұрт едік, іріткі салдың. Осың жетпегендей, енді неге келдің? Ашып айтшы. Күңіренген үн жүрегін тіліп өтті. Балбала шыдай алмай көзін жерге салды. Не демек? Айтып отырғанның бәрі рас. Шөнге бүп өсті, көбінің табанына қадалды. Дүйім жұртта ақсатты. Олар жылап еді, бұл масайрады. Қуанышы тасып, айға шапты. Ақыры мет болды. Бірақ бір кезде өзі түсінбеген осы жайды бүгін мыналар түсіне ме? Сазарған жүздер түтіп, қанталаған көздер жұтып жіберер. Әлде келгені бекер ме? Жоқ, дұрыс. Мейлі, тас байлап суға тастасын. Мейлі, ат құйрығына тақсын. Әйтеуір жазасының салмағын айырып берсе жеткілікті. Үндемейсің, әрине үндемейсің. Өйткені адам өмірге келген соң, оған жарық дүние қымбат екенін жақсы білесің. Міне, мен 70-тің жетеуіне шықтым. Пайғамбар жасынан асып жығылдым. Бірақ соны көңіліме құтсанаймын ба? Жоқ, әлі 77 жыл жасасам да, көрге көруге асықпаймын. Маған 1 секунд ауа жұтқаным керек. Мынау жарық сәуле қымбат. Мен ғана ма? Бәрімізге. Сен осыны ұқпадың, балбала. Есіңе түсірші. Тоқтамыз қандай күйде еді? Ол жарықты аңсамады ма? Аңсады. Сәл де болса мына дүниеден тәттілік күтті. Дегеніне жетпеді. Бәрін сыпырып алдың. Ол құсадан тез өлді. Бәрі дегенім дүниесін айтқан емес. Ол қолдың кірі ғой. Бәрі дегенім алданышы. Ол алданышы сен едің, балбала. Кемпір суланған көзін сүртті. Балбала басын төмен тұқыртты. Бәрі көз алдында. Міне, Қалижан екеуі кереуеттің аяқ жағында жүгініп отыр. Тоқтамыз сөз алды. Кінәламаймын, балбала. Саған кінә жоқ. Бәрі өзімнен. Атаңа нәлет ауру жабысты. Айбарымнан айрылдым. Қайратым күл болды. Сеземін, төрімнен көрім жуық. Сондықтан бағыңды байламаймын. Бір өтінерім, алмасты жетімсіретпе. Ол мына қылығыңды кешіре ме, кешірмей ме білмеймін. Әйтеуір тосқауыл бола көрме. Тағайтарым, о дүниеде маған қажетті болмас. Қолыңды қақпаймын. Алатыныңды ал. Әлгінде машина гүрлін естіген сияқтымын. Жаңа қонысқа құрқол барғаның ұятта. Дәл осылай деді-ау сабазың. Өзі қиналап, өлім табалдырығында жатса да, мұның болашағын ойлап, жақсы өмір сүргенін қалапты. Не деген ақыл, парасат. Осындай адамға құл болса, несі айып. Бұл қазіргі ойы. Ол шақта миығынан күлген, бар жақсыны машина қорабына тиеген. Сөйтсе, бір арыстың өміріне үкім шығарып, өз қолымен жерлеп тау. Қандай қорқынышты. Құлағы шыңылдады. Көріңде өкіргір, балбала, көріңде өкір. О, қарабет, о, нұсапсыз ит. Аттан, жау шапты, аттан. Ол есірік шалған жандай басын кекшейте беріп, айналасына алақтай қарады. Мені ол кешірер мекен, Кім, тоқтамыс па? Иә, сол. Оны о дүниеге барғанда сұрарсың. Ал елше, елме, оны өздерінен сұра. Балбала құлай беріп, еңбектей алға жылжыды. Сіз кешірер медіңіз, Мен бе? Сіз. Бір жері шаншығандай кемпірдің әжімді беті тыжырая қалды.
Оны да ел шешет. Балбала кемпірдің мәссін құшақтай ұзақ жылады. Енді маған өмір жоқ, өмір жоқ, өмір жоқ де солқылдады. Қанша уақыт өткені белгісіз. Бір кезде жымжырт отырған жұрт толқын шайқалғандай ырғалысып кетті. Сәуле келді, деді біреуі сыбыр етіп. Сәуле келді. Қара шаңырақта отырған келін келді. Төрлетсін, айналайын, төрлетсін. Балбала жылауын кіл түсіп басын көтерді. Міне, келіні, туған баласының әйелі. Сыпайы жымайып үлкендерге ізет білдірді. Қандай инабатты, жүзінен нұр тамғандай. О жасаған, бергеніңе шүкір. Балбала сәуледен көмек күткендей солбырайып орнынан тұра берген. Бірақ үміт ақталмады. Келіні мұңайғандай ұзағыра қарап тұрып. Қайтсаңызшы, деді сыпайы. Қазір жол тосуға кеткен үлкен апам да келеді. Ол кісінің ашуын білерсіз. Бекерге жер боласыз ғой. Дүние шүркөбелек айналды. Тәлтіректей басып, есік алдына шыққаны есінде. Одан арғысын балбала білмейді. Көзін ашқанда алғаш көргені үстіне төніп тұрған ақ киімді ақ қыз. Мен қайда жатырмын, деп сұрады одан. Ауруханада. Ауруханада? Иә, сізге көп сөйлеуге толқуға болмайды. Неғұрлым тыныш болсаңыз, өзіңізге соғұрлым пайдалы. Балбала жан-жағына қарады. Төбе де, қабырғалар да, қыз үсті де аппақ. Ендеше ауруханада жатқан анық. Балам, деді баяу, мені мұнда қашан әкелдіңдер? Әлгінде ғана жүрегіңізде сырқат бар. Оған ерекше күтім керек. Балбала зорлана езу тартты. Әй баламай, білмейсің ғой, мен бұл жүрекпен әлі 100 жыл жасармын. Әрине жасайсыз. Әуелі біз емдейміз, содан құлан таза айығасыз. Қанша ұстамақсыңдар? Ол жағын мағым белгісіз, мүмкін ай жатарсыз. Ай, қой балам, ойнама. Менің тап қазір үйге қайтуым керек. Естисің бе? Тап қазір. Оны дәрігерге айтыңыз. Айтамын, айналайын, айтамын, шақыршы өзін. Қазір ақ қыз аяғын тып-тып басып палатадан шыққанда балбала басын көтерді. Есіне әлденелерді түсірейін деп еді, тұман сияқты. Сөйткенше ақ қалатты ер адам есік ашты. Сіз шақырдыңыз ба? Иә, жағдайыңыз қалай? Жақсы, айналайын, жақсы. Мен шақыртқан едім. Сөзіме құлақ салшы, айналайын. Мендей шешең бар шығар, тілегімді қайтармашы, көкетайым. Құлағым сізде. Балбала жанып түсті. Келінімнің аяғы ауыр еді. Сол байғыз қол аяғын бауырын алса. Ол жұмыста, бала-шаға шеттей. Түсінесің ғой, айналайын. Шопан екенсіздер ғой. Дәл үстінен түстің. Қарада тұр. Келін босанғансын, өзім келемін. Ал қазір босата қойшы, а? Дәрігер ойланып қалды. Балбала өз өтірігіне іштей қысылғанмен сыр бермеуге тырысты. Жіберуге де болады, жібермеуге де. Үй ішіңіз анадай күйде. Сіз міндетті түрде келуге уәде етесіз бе? Тастай алмай жүрген жан жоқ. Әрине келемін. Тіпті қолхат берейін. Онда босадуға болар. Бірақ өзіңіз күтініңіз. Ашуға, қатты толқуға жол бермеңіз. Жалпы сізге тыныштық керек. Оны түсінемін ғой, айналайын. Есік алдына шыққанда Мақаштың келе қалмасы бар ма? Апа, қалыңыз жақсы ма? Деді ол кабинадан асығыс түсіп. Естігенде зәрем ұшты. Балбала шымайып жігіттің арқасынан қақты. Түкке тұрмайтын бірдеңе ғой, айналайын. Тіпті сөз етудің өзі артық. Өз жұмысың бітті ме? Бітті, енді қайтамыз ба? Қайтайық. Кабинаға жайғасқан балбаланың көзі оң қапталдан оза беріп тоқтаған көк москвичке түсті. Астапыралла, мынау Қалижан ғой, тап өзі. Жып-жылмағай, әйелін түсіріп жатыр. Қағанағы қарық, сағанағы сарық жандай езуін жия алмайды. О, қанып-езер, о, сұрқия. Машина орнынан қозғала берді. Қалижанды көргенде қаратастай қатып қалған балбала ауылдан ұзап шыққанда ғана тілге келді. Айналайын, сәл тоқташы. Қанша айтқанмен суын ішкен, ауасын жұтқан ауылым ғой. Тағы бір көз салайын, деді Мақашқа мұңайып. Жерге түскенде жүрегі қайта атой салды. Әне ауылы. Тып-тыныш, мұп-мұмақан, құтты сан жылдардан асып, сан тағдырдың куәгері болмағандай, үн-түнсіз, сонысымен асқақ, сонысымен сұлу. Қош, деді балбала, басын сәл иіп. Ол өзіне өлім сағатының жақындағанын сезгендей қалтырап кетті. Үйінің табалдырығын аттағанда
ыңғайсыз жайдың ызғары соққандай қалшиды да қалды. Асыр салып, үй ішін даңғазаға бөлейтін немерелері көрінбейді. Райхан да жоқ. Ұлы ғана жападан жалғыз шәй ішіп отыр. Басқалар қайда, деді үрейлене. Келер, төркініне кетті ме? Әдеті ғой, тулайды, сосын қояды. Бұл ұрыс-керістің шығуына сеп болған өзі екенін сезді. Қолайсыздана бөлмесіне өтті. Құрақ көрпені жайып, үстіне жастық тастады. Тынықпақ, 50 жылға азапты бүгін бір сілкімек. Көк пүліш шапанды жамылып көзін жұмды. Шіркін-ай, ұйықтап кетсе. Бәлкім сонда арылар еді еңсесін езген дүлейден. Тұяқ серіппей қатып қалса. Балбала дәрінің біреуін аузына салды. Қомағайлана жұтты. Жаны енді тыншыр. Тынши алмады. Көз алдына келіні немерелері елестеді. Байғұстар бозарып қайда отыр екен. Төркінімен өз ошағына не жетер? Көсілсең де, көлбесең де еркінсің. Тірі пенде тәйт дей алмайды. Әсіресе немерелеріне қиын болдау. Ой, айналайындар-ай. Шыдамастан басын көтеріп ұлына дауыстады. Ізбасар, ізбасар. Әу апа, бері келші. Бұл ұлы тізесін бүккенде оған жалнышты қарады. Сен ренжіткенсің ғой, Кімді, Райханды ма? Балалар тұрғанда қол тигізіп қайтемін. Өзі бұрқырады, өзі кетті. Бұлай барып қайтсаң. Өзі-ақ келеді, көрерсіз, таң азаннан есікті тепкілер. Балбала жастыққа қайтадан бас қойды. Су алып берші, деді сосын қажығандай. Ізбасар кесемен су әкеліп жанына қойды. Рас айтамын, апа, таңертең келеді олар. Өз үйі, өлең төсегі, келсін. Тек саған айтарым, ренжіспеңдер, айналайын. Келте жіптей қысқа өмірде қырқысып қайтерсіңдер. Ізбасар кеткесін балбала қақпағын ашып, құтыны алақанына төңкерген еді, үшеуі қатар түсті. Оларға шұқшиып ұзақ қарады. 3 дәрі. Дөп дөңгелек, кіп-кішкене 3 дәрі. Осы да адамның алып жанына шипа бермек пе? Мүмкін берер, мүмкін. Үшеуін де аузына тастап жіберіп, артынан судан 1-2 жұтты. Шапанды бүріккенде көз алдына Қалижанның ыржиған бағанағы бейнесі елестеді. Құдды жаны жазира, жағасы жайлау жанның кейпі. Шын мәнінде солай шығар. Әйелі, бала шағасы, өзіндік баспанасы, ақырында көк москвич. О жасаған, балбала неткен ессіз еді. Соның жолында арын таптап, бар дүние мүлкін шаштау. Сонда Қалижанның қолында көк тиын болған жоқ. Тіпті көк москвичтің өзін үйінде қалдырып кетті. Олай не бұлай болған күнде қайтып оралуды ол сымпайы сол шақта да ойлаған екен-ау. О, көк төбет! Тағы ненің жолына түстім. Сап көңілім, сап, деді күбірлеп. Содан кейін құтыға жармасты. Тағы 3 дәріні қиналмай жұтты. Енді ұйықтамақ. Тұяқ серіппей қатып қалмақ. Жүрегі қаққандай. Балбала терең-терең тыныстады. Шіркін-ай, азапты көрмей қалғып кетсе, тезірек қалғыса. Кеудесі қысқандай ма? Тынысы тарылғандай ма? Ол ызалана шапанды ысырып тастап басын көтерді. Құты дәл жанында жатыр екен. Оған мөлие қарады. Дәріден күш кеткен бе? Әлде балбала күшейіп алған ба? Белгісіз. Балбала ызаланғандай 2-3 дәріні күтір-күтір шайнады. Не дәм, не татым білінбейді. Толғанып жұтып жіберді. Сосын тағы 2-3 дәріні күтір-күтір шайнады. Мейлі, дүние күйіп кетсін. Дәл қазір бұған ұйқы керек, ұйқы. Жанталасып отырып тағы ішті. Тағы ішті. Одан кейінгісін білмейді. Басы айналғандай болған соң, жастыққа қисайған. Содан қозғалыссыз қалды. Бұл шақта балбала жан тәнімен аңсаған, жан ұшыра ұмтылған, о дүниеге аттанып та үлгерген. Достар, осымен бейбақ әңгімесі өз мәресіне де жетті. Бейбақ балбала бұл өмірде көп күнә жасаған еді. Ел оны кешірді ме, кешірмеді ме, бірақ балбаланың өкінгені анық. Егер сіздерге әңгіме ұнаған болса, каналға жазылып лайк басып, қоңырауды басып қойыңыздар. Алдағы уақытта тағылымы мол, өнегесі мол әңгімелерді шығаратын боламын. Сіздермен болған әдеттегідей Әсем ТВ арнасының жүргізушісі Әсем Жұмалиева. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.